Құрметті көрермен, назарларыңызда жаңалықтар студияда Жамбыл Зинолла. Қаржы мониторингі комитетінің экономикалық тергеу қызметі Елжан Біртановқа қатысты қылмыстық істі тергеудің басталғанын ресми растады. Бұрынғы денсаулық сақтау министріне қазына қаржысын ысырап ету дерегі бойынша айып тағылып отыр. Күдіктіге сотпен қамауда ұстау бұлтартпау шарасы санкцияланды. Қосымша мәліметтер тергеу мүддесіне байланысты жарияланбайды деп хабарлайды комитеттің баспасөз қызметі. Қазақстан Республикасының қаржы министрлігі қаржы мониторинг комитетінің экономикалық тергеу қызметі бұрынғы денсаулық сақтау министрі Біртановқа қатысты аса ірі көлемде бюджет қаражатын ысырап ету фактісі бойынша қылмыстық істі тергеуде. Біртановқа қатысты сотпен қамауда ұстау бұлтартпау шарасы санкцияланды. Елімізде коронавирус жұқтырғандардың қатары қайта өсіп келеді. Тек өткен тәулікте тағы 449 адамнан коронавирус анықталды. Оның 226-сы Шығыс Қазақстан облысында тіркелген. Қауіпті дерт осы аймақта әсіресе дендеп барады. Жергілікті билік шектеу шараларын күшейтті. Бұдан бөлек солтүстік Қазақстан, Павлодар, Ақмола және Қарағанды облыстарында да эпидемиологиялық ахуал салыстырмалы түрде нашарлап барады. Жалпы ел бойынша науқастар саны 112 мыңнан асып кеткен. 9-ші қарашадан бастап елімізде Түркия мен халықаралық әуе рейстерінің саны аптасына 33-тен 20-ға дейін қысқарады. Коронавирустық инфекцияның таралуына жол бермеу жөніндегі ведомствоаралық комиссия осындай шешім қабылдады. Сондай-ақ мемлекеттік шекарадағы шектеу шаралары күшейтіледі. Атап айтқанда, келер жылдың 1-ші қаңтарына дейін Қытай мен Үндістаннан келетін транзиттік жолаушылардың Қазақстан аумағында 72 сағат визасыз жүруін тоқтату туралы шешім қабылданды. Сонымен қатар 21-ші жылдың 1-ші мамырына дейін 57 елдің азаматтары үшін де визасыз режим тоқтатылады. Бұдан бөлек комиссия отырысында республика бойынша карантиндік шараларды күшейту мәселесі де сөз болды. Қазіргі таңда әлемде вирустың таралуына қатысты жағдай өте күрделі болып тұр. Елімізде бірнеше өңірлерінде вирусты жұқтырған адамдардың саны өсуде. Сондықтан өңірлерде карантиндік шараларды күшейту және жалпы елімізде санитарлық жағдайды қатаң бақылау алу вирустың таралуына жол бермеу аса маңызды міндет болып табылады. 46 қазақстандық шетелден ПТР анықтамасыз оралған, олардың 40-ы Алматыға, ал 6-ы Нұр-Сұлтан қаласына ұшып келді. Қазіргі уақытта бұл жолаушылар арнайы стационарға орналастырылған. Айта кетейік, соңғы айда коронавирустың 40-тан астам жағдайы шетелден әкелінген, халықаралық рейстермен келген азаматтар бір аптаға карантинге жатқызылады. Өткен түнде Қазақстан 10 халықаралық рейс қабылдады. Түркия, Біріккен Араб Әмірліктері, Мысыр және Оңтүстік Кореядан 866 жолаушы ұшып келген. Семей қаласындағы зертханалар алдындағы дүрбелең басылды. Ұзын сонар кезек жоқ. Кеше әлеуметтік желілерде ПТР тест тапсыру үшін халықтың әбігер болып жатқаны туралы ақпарат тарады. Алайда бұл кеше түске дейін ғана болған көрініс дейді мамандар. Медициналық мекемелер сұранысқа сәйкес қосымша нүктелер ашып жағдай тұрақталған. Дегенмен қала тұрғындары жергілікті атқарушы билік өкілдері карантин тәртібін күшейтіп қаулы қабылдар алдында сақтық шараларын жан жақты қамтамасыз ету керек еді деп есептейді. Бұл қаладағы қауіпті індетті анықтайтын 4 зертхананың бірі. Жұрт кеше ПТР тестті тапсыруға осында ағылған. Өйткені талдау нәтижесін шұғыл 3 сағатта беретін осы мекеме ғана. Ал қолындағы пойызға немесе ұшақ қалған билетін күйіп кетпеу үшін осында келесің. Нәтижесінде кеше мұнда ұзын сонар кезек пайда болған. Кеше бірінші күн жаңа қаулы шыққанына байланысты адам саны өте көп болды. 300-ден астам науқастарды қабылдадық. Тез арада шешім қабылдап, осы емхананың ішінен 3 жерден орын аштық та науқастарды очередсіз тез-тез қабылдадық. Ара қатынасы әрине басында қолға алу мүмкін болған жоқ, бірақ кейін барлығын түзеп, күзетшілеріміз арқылы барлығын орнына келтірдік. Зертхананың қуаты тәулігіне 350 адамнан тест алып, талдау қорытындысын бере алады. Бүгін түске дейін 150 тұрғын ғана келіпті. Кезек жоқ, карантин талаптары да сақталған. Бүгін келгенде ешқандай кезек болмады. Әрқайсысы өзінің кезегімен талдауды, ПЦР талдау жасадық. Және де 3 сағаттың ішінде талдау нәтижесін дайындап берді. Ешқандай талпа жоқ, әрқайсысы арақашықты сақтап, карантин талаптарын сақтап, барлығы өз кезегінде талдау нәтижесін алып жатыр. Минус не медикам,
а их не заслуга, что они вышли из этого. Мен дәрігерлер жұмысынан кінәрат іздей алмайм. Керісінше олар қолдан келген көмектерін аямат. Бұл дүрбелең қаулы қабылдардың алдында осында жағдайларды ескермей отырған атқарушы билік өкілдердің кемшілігінен туындады. Сондықтан 20-30 күн тіпті бірнеше ай бұрын билет алған жолаушыларды да түсінуге болады. Қаулыны ести сала бәрі жапа тармағай осында ағылды. Дәрігерлер өз жұмысын тастай салып кезек мәселесімен жүгірмеу керек. Мұндайда тәртіп сақшылары жағдайды бақылауға алуға тиісті болатын. Қазір қалада ПТР тест қабылдайтын қосымша бірнеше нүктелер ашылған. Дегенмен, кешегідей ағылып жатқан қалың жұрт көрінбейді. Өйткені бір тәулік ішінде дайын болатын талдау 9000 теңге тұрса, шұғыл нәтиже 10500 теңге. Сондықтан билеттерін өткізіп тастағандар да көп. Болат Көгенайұлы, Медет Өмірханов, Берік Жұбылайұлы, Хабар 24, Семейден. Өзге де жаңалықтарға. Солтүстік Қазақстан облысында волонтер дәрігерлер жасағы құрылады. Медициналық білім беру мекемелерінің студенттері қазір арнайы курстардан өтіп жатыр. Бұдан соң болашақ фельдшерлер білімдерін тәжірибеде шыңдау үшін ауруханаларға жіберіледі. Кейін коронавирус індетіне қарсы күреске де жұмылдырылуы мүмкін. Себебі өңірде кадр тапшылығы байқалады. Нақтырақ айтсақ, облысқа 200-ден астам маман тапшы. Жалпы қауіпті індетті жұқтырып алғандарды емдеу үшін 920 төсек орын жасақталған. Оның 39% қазір толды. Мамандардың айтуынша 10 науқастың жағдайы ауыр. Өткен тәулікте солтүстіктегі 34 адам COVID-19 инфекциясын жұқтырған. Қадырлық тапшылық бар әрине. Сон 2-3 жылдағы резиденттерді тарту жоспарланып отыр. Сон 50 дан астам резидент тартылады деп жоспарлануда. Сондай ақ ведомстан тыс 40 медициналық қызметкер тартылады деп ойлаймыз. Соның ішінен 20-сы дәрігер, 20 орта буынды қызметкерлер. Швейцарияда коронавирустық індеттің күрт өсуіне байланысты коменданттық сағат енгізілді. Осыған байланысты азаматтардың түнгі сағат 23:00-ден таңғы 6-ға дейін себепсіз көшеге шығуына болмайды. Айта кетейік, өткен тәуліктің өзінде Швейцария елінде 22 мыңдай адамнан қауіпті вирус анықталды. 62 азамат қайтыс болды. Науқастардың көптігінен ауруханаларда бос орын жоқ. Барлық жерде маска тағу режимі орнаған, студенттер болса қашықтан оқуға көшірілді. Бұдан бөлек сақтық мақсатында қоғамдық іс-шараларға қатысушылар саны 50-ден аспауы тиіс. Ахуалдың алдын алу үшін Женевада кафе, барлар, кинотеатрлар, мұражай мен спорт залдары жабылды. Шаштараз бен сұлулық салондары да жұмыс істемейді. Шектеу шаралары қарашаның соңына дейін жүреді. Біз 2 жыл бұрын зейнетке шыққан қызметкерлерді шақырып жатырмыз. Жағдайды мейлінше тезірек қалыпқа келтіруіміз керек. Індеттің екінші толқыны әлсіз болады деп ойлап едік. Алайда ол біріншісінен де күштірек болып тұр. Бұған дейін Еуроодақта карантин енгізбеген жалғыз ел Швеция өзінің коронавируспен күрес саясатын қайта қарастырды. Мұнда кейбір ауданда шектеулер енгізілген, алайда билік жаңа шараларды міндеттемей тек ұсыныс ретінде енгізіп отыр. Сарапшылардың айтуынша, елде індеттің екінші толқыны басталмаса, осы даулы швед моделі өзінің тиімділігін көрсетуі мүмкін. Тақырыпты тілшіміз тарқатады. Бұл Стокгольм әлемнің өзге қалаларындағы да емес. Өзгеше көрініс, көше толған кісі, бетпере киіп жүргендерін байқамайсыз. Мұндай стратегия жергілікті тұрғындардың көңілінен шығып жатқанға ұқсайды. Карантин кесірінен экономикалық қиындықтар туындар анық. Сонда талай адам жұмыссыз қалып, пәтер ақысын төлей алмас еді. Әлемнің көп елі қатаң карантин мен шектеулердің тиімділігі төмен екенін көрсетті. Көктемде карантинге қарсы болған билік бұл жолы кейбір шектеулерді енгізген, алайда олар ұсыныстық сипатқа ие. Мәселен, кейбір өңір тұрғындарына қоғамдық орындарға бармауға кеңес берілген. Десе де билік бұл орындарда жапқан жоқ. Сонымен қоса жергілікті халықты мүмкіндігінше үйден жұмыс істеп арақашықтық сақтауға шақырып отыр. Тұрғындар онсыз да адам көп жиылатын орынға бармауға тырысады. Жолда топтаспай бір-бірімізден айналып өтеміз. Швед моделінің мәнісі мынада. Билік карантин енгізбей, орнына халықта ұжымдық иммунитеттің қалыптасуын күтеді. Алайда мұндай тәжірибенің нәтижелеріне қатысты сан алуан пікір айтылып жатыр. Мәселен, корольдікте вирус құрбандарының саны осы Скандинавиядағы Норвегия және Даниямен салыстырғанда жоғары. Десе де қатаң карантин енгізген Еуропа елдерінен гөрі мұнда өлім көрсеткіші айтарлықтай төмен. Соңғы мәлімет бойынша елде расталған дерек саны 125 мыңның маңайында. Солардың 6 мыңға жуығы індеттен көз жұмған.
Бұл толық жеңіп шуға болатын ауру емес. Біздің мақсатымыз вирустың тарауын бақылауда ұстап отыру. Ауруханаларда науқастарды жатқызатын орын жеткілікті. Вакцина пайда болғанда әлемдегі жағдай жақсарады деп үміттенеміз. Алайда коронавирус жұқтырған шведтердің айтуынша биліктің асығыс мәлімдеме жасамағаны жөн. Эмма Мартенсонның ауырғанына жарты жыл өтсе де, тыныс алуына қатысты қиындықтар әлі күнге дейін мазалайды екен. Меніңше біз бұл вирустың көп ойлағаннан да әлдеқайда қауіпті екенін мойындауымыз керек. Қазір Еуропаның көп елінде індеттің екінші толқыны басталды. Алайда Швецияда деректердің күрт артуы байқалмайды. Швед моделі жақтастарының айтуынша, бұл биліктің вируспен күресте ұстанып отырған саясатының тиімділігін айқындайды. Десе де сарапшылар бәріне уақыт төреші деп, стратегияның нәтижесі жайлы тек пандемия аяқталғанда ғана айтуға болатынын алға тартады. Бақ Топтаева, Жұлдыз Атагелдиева, Анализ Барджес, Хабар 24, Евроньюстың қолдауымен. Израиль коронавируске қарсы вакцинаны клиникалық сынақтан өткізе бастады. Ғалымдар препарат толық зерттеуден өту үшін шамамен бір жыл уақыт кетуі мүмкін дейді. Мамандар дәріні толық сынамайынша оның қаншалықты тиімді екенін дөп басып айту қиын. Бүгінде әлемнің 200-ден астам зертханасында коронавирусқа қарсы вакцина әзірленуде. Олардың 50-ге жуығы зерттеудің соңғы сатысында. Ал Израильдің дайындаған дәрісі енді ғана сынақтан өте бастады. Яғни зерттеудің үшінші кезеңі басталды. Өндіріс жұмысына Нестиона институты жауапты. Орталық әдетте биологиялық қару әзірлеумен айналысатын. Вакцина шығару ісіне тартылған ғалымдардың басты талабы саяси күштер қысым жасамаса дейді. Ал мақсаты дертке қарсы дәріні кештеу болса да сапалы етіп шығару. Осыдан 2-3 ай бұрын айталмаған жаңалығыммен бөліскім келеді. Жер жаһан жаулаған індетке қарсы вакцинаның шығуына аз қалды. Оның қаншалықты тиімді екенін айту әлі ерте. Зерттеу жұмыстар жалғасып жатыр. Бұл шараға нақты қанша уақыт кететіні де белгісіз. Алайда тығырықтан шыға аламыз деген үміт бар. Ғалымдардың өздері қолға алған жұмысына баға беруге асықпайтын көрінеді. Вакцина жеті тексерілгеннен кейін алдағы жылдың жазында шығуы мүмкін деген болжам бар. Бастысы соңғы нәтиже. Істің шала болмаған абзал. Асығудың реті жоқ дейді мамандар. Бүгінде ғалымдар коронавирустың 46 түрін анықтаған. Оның тек жетеуінің ғана адамға ықпалы бар. Қалғандары жануарлар арасында тарайды. Күні бүгінгі дейін белгілі болған вирустың 46 түріне қарсы бірде-бір вакцина жоқ. Десе де үшінші саты ең ұзақ, әрі ең шешуші кезең. Мәселен, бұл кезде екпенің кері және жанама әсері белгілі болады. Вирусологтар вакцинадан пайда болған иммунитет уақытша ғана ұстауы мүмкін дейді. Мамандар олай болған жағдайда COVID індеті маусымдық ауруға айналып, індетке қарсы екпені кем дегенде жылына бір рет қабылдауға тура келеді дегенді алға тартады. Ғани Мұқаш, Сергей Ауслендер, Хабар 24, Израиль. Енді шағын жарнамадан кейін көретіндеріңіз. Вена орталығындағы ланкестік шабуыл соңғы ақпарға сай 4 адам қаза тауып, 18-і зардап шекті. Түркияның Измиріндегі жойқын зілзала құрбандары 100-ден асты, зардап шеккендер 1000-ға жуықтаған. Жалғастырайық. Вена орталығында ланкестік шабуыл болды. Қазіргі сағаттағы мәлімет бойынша 4 адам қаза тапқан, 18-і жарақат алды. Арасында полиция қызметкері де бар. Белгілі болғандай шабуыл қаланың 6 жерінде, соның ішінде синагога маңында еврей орталығы мен Мирамхана жанында болған. Қазір жергілікті күштік құрылымдар маңызды ғимараттарды назарда ұстауда, әскерде күзет жұмыстарына жұмылдырылды. Ал полиция қызметкерлері ауқымды операция ұйымдастырып, қарулы шабуыл жасаған қаскөйлердің ізін кесуде. Құқық қорғау органдарының мәліметінше 4 күдікті ұсталып, біреуі қақтығыс кезінде оққа шыққан.
Жағдай өте қиын. Бір қылмыскердің көзі жойылды. Алайда тағы бірнешеуі еркіндікте жүруі мүмкін. Олар қарумен жарақталған. Даярлықтары өте жоғары. Мұның террорлық шабуыл екені сөзсіз. Тағы да қайталап айтам. Қауіптің беті әлі сейілген жоқ. Осыған байланысты билік қала тұрғындарын үйден шықпауға шақырып, куәгерлерден оқиға орнында түсірілген видео мен суретті әлеуметтік желіге салмауды сұрады. Аймақтағы ахуалға байланысты оқушылардың мектепке бармауына да рұқсат етілді. Өз кезегінде Қазақстанның Австриядағы елшілігінің алдын ала ақпаратына сәйкес көз жұмғандар мен зардап шеккендер арасында қазақстандықтар жоқ. Соңғы мәліметке сай, Измирдегі жер сілкінісінен 100-ден астам адам опат болды, мыңға жуығы зардап шеккен. Жойқын зілзала болған сәттің видеосы пайда болды. Бейнебақылау камерасындағы бейне жазбадан қала кеңселерінің теңселі бойларын үрей билеген қызметкерлердің сыртқа қарай ұмтылғанын көреміз. Естеріңізге сала кетейік, өткен аптада Түркияның Измирінде 6.6 балдық қуатты зілзала болды. Қираған ғимараттар арасынан аман қалғандарды іздеу жұмыстары әлі де жалғасуда. Ақшта президенттік сайлау басталды. Бірінші болып Нью-Гэмпшир штатындағы сайлау учаскелері ашылған. Жергілікті бақ өкілдерінің хабарлауынша, қазіргі президент Дональд Трамп Милсфилд қаласында 16 дауыс жинап жеңіске жетті. Ал демократ Джо Байден Диксвилл Ночте қарсыласынан басым түсіпті. Бір айта кетерлігі, аталған өңірде дауыс беру небәрі бірнеше минутқа ғана созылды. Кейін оның қорытындысы Фейсбуктегі тікелей эфир барысында көрсетілген. Оған сәйкес 5 адам Байденді қолдаса, Трампқа бірде бір сайлаушы дауыс бермеген. Испанияның жағалау күзеті 200-дей мигрантты құтқарды. Барлығы динаман. Қазір олар Аргенегин қаласындағы уақытша орталыққа орналастырылған. Белгілі болғанда екі қайыққа отырған босқындар Канар аралдарына жетпек болып. Айта кетейік, қаңтар мен қазан аралығында Испанияға ағылғандар саны азайғанымен өткен жылмен салыстырғанда әлдеқайда көп. Ішкі істер министрлігінің дерегінше аталған өңірге 8000-нан астам заңсыз мигрант келіпті. Никарагуаға алапат дауыл қауіп төнді. Ақштың дауылды ескерту ұлттық орталығының мәліметіне сәйкес ета деп аталатын табиғат апаты көп ұзамай Никарагуаның солтүстік шығыс жағалауына жетіп ойран салуы мүмкін. Оның қуаты 5 балдық шкала бойынша 4-ші деңгейге жетуі мүмкін. Қазірдің өзінде Кариб теңізінде қалыптасқан дауылдың қуаты 3-ші санатқа жетіпті. Екпінді желдің жылдамдығы секундына 54 метр екен. Осыған байланысты аймақта су тасқыны мен лай көшкіні жүреді деген қауіп бар. Сондықтан Никарагуа билігі тұрғындарды жаппай эвакуациялауға көшті. Осы уақытқа дейін шамамен 3000 отбасы көшіріліпті. Өзгеде жаңалықтарға, түрк әлеміндегі мәдени және тарихи маңызы зор Түркістан шахары түрлене түсет. Қазір қала тұрғындарының саны 176000-нан асып жығылады. Алдағы 5 жылға қарай халық саны 250000, 35-ші жылы 350000-ға жетеді деген болжам бар. Сондықтан шахардың сәулетін көркейтіп, инфрақұрылымды тиімді жүргізу мақсатында қаланың бас жоспары егжей-тегжей қарастырылды. Бүгінгі үкімет отырысында бас жоспардың жобасы таныстырылып, халықаралық туризмнің ошағына айналуы тиіс шахардың кешенді жоспары көңілден шығып, қаланың бас жоспары бекіді. Қысқа мерзімде нақты жұмыс атқарылды. Түркістан қаласының мәдени, рухани және әкімшілік іскерлік орталықтарын, көлік және инженерлік инфрақұрылымы, тұрғын үйлер аймағының құрылысы қарқынды жүргізілді. Жалпы облыс орталығы Түркістан қаласына көшірілген бері қаланың негізгі капиталы инвестициялық көлемі 400 миллиард теңгені құрады. Жоспарды қабылдау Түркістан қаласының алдағы уақытта дамуын нақты бағытын белгілейді. Әлеуметтің әлжуаз тобы паналаған 83000-нан астам тұрғын үйді өрт қауіпсіздігі ескерілмеген әр өңірде жүргізілген рейдтен соң бірқатар нысанда мәселе шешілді, алайда 10000-нан астам үй әлі де қауіпті жағдайда. Бұл туралы үкіметтің отырысында айтылды. Төтенше жағдайлар министрлігінен хабарлағандай, қауіптің алдын алатын 12000-нан астам дабыл құралдары орнатылды. Жыл аяғына дейін тағы 11000 орнату жоспарда бар. Статистикаға сәйкес, жыл сайын орта есеппен 20-дан астам адам иіс тиіп көз жұмса, газ баллондарының жарылысы кезінде 40 адам қаза болады. Бұған көбіне газ қондырғыларын дұрыс орнатпау, пеш мұржасының істемеуі немесе пешті дұрыс қолданбау себеп.
әсіресе Шымкент, Алматы қалаларында, Ақмола, солтүстік Қазақстан, Қызылорда облыстарында жер үйлерді өрт санының көбейгеніне назарларыңызды аударғым келеді. Өңірлердің әкімдері осы мәселені ерекше бақылауға алып, тиісті шаралар қабылдасын. Ішкі істер министрлігі мен тұрғын үй секторында тиісті рейдтер жүргізсін. Әлеуметтік саладағы объектілерде орналасқан қазандықтардың жұмысын ерекше бақылауға алып, олардың ғимараттан шығару мәселесін жылдамдатып шешу керек. Осы қазандықтар мәселесі 387 нысанда әлі шешілмеген. Жалпы елдегі 400-ден астам жылу және энергиямен қамтушы нысанды тексере келе, 45-інде өрт қауіпсіздігінің ережелері бұзылғаны анықталды. Сонымен бірге республикадағы өрт сөндіру кезінде қолданылатын 15737 су гидранты істен шыққан. Әсіресе тозған гидранттар Ақмола, Қарағанды, Шығыс Қазақстан, Жамбыл және Алматы облыстарында көп тіркелген. Үкімет отырысында мәлім болғандай, 2 жылда төтенше жағдай қызметінің техникасын жаңартуға 31 миллиардтан астам қаржы қарастырылған. Дегенмен Маңғыстау, Шығыс Қазақстан, Қызылорда және Батыс Қазақстанда материалдық техниканы жаңғыртуға қаржыландыру әлі де жеткіліксіз. Петропавлда кәріз коллекторы жарылды. Кеше кешке жер астындағы ескі құбыр сыр беріп, тұрмыстық қалдықтар жан-жаққа жайылған. Осыған байланысты жол қозғалысына шектеу қойылып, көше жабылды. Апаттық қызмет мамандары түні бойы тазалау жұмыстарын жүргізіп, ақауды таңертең ғана анықтаған, қазір олар жерді қазып, жаңадан 28 метрлік пластмас құбыр салынып жатыр. Бұл апат маңайдағы тұрғын үйлерге кер әсерін тигізген жоқ. Қалдықтарда арнайы көліктер сорып шығарып жатыр. Жөндеу жұмыстары кешке дейін аяқталады. Асфальтты қалпына келтіріледі. Ақтауда заңсыз салынып жатқан тұрғын үйлерді тексеретін мониторинг тобы жұмысын бастады. Аз уақыттың ішінде 3-1 кешеннің құрылысты рұқсатсыз жүргізгендігі анықталған. Самғау, Гауқартас және Махабат кешендері жобаға сәйкес келмейді. Бірі кеңсе ғимараттары үшін, енді бірі автотұрақ орнына тұрғын үй салған, онымен қоса үлескерлер тартып жүздеген адамнан алдын ала қаржы жинап алған. Бір компания тіпті бір пәтерді бірнеше адамға сатқан екен. Қазір мердігер компанияларға алданғандар не баспана жоқ, не ақша жоқ, сан соғып қалып отыр. Заң талаптарын орындамаған жауапсыз компаниялар үстінен арыз түсірілмек. Ақтау қаласының әкімі үлескерлерге құрылысы бітпеген үйлерге ақша салмауды, оның заңды, заңсыз салынып жатқан алдын ала әкімдіктен анықтап алуды ескертті. Біздер әрине әкімшілік өз тарапымыздан бейжай қалмаймыз, бұл жерде де араласатын боламыз. Бұл мәселе қазір облыс әкімінің тікелей қадағалауында тұр. Мониторинг топтар құрдық, олардың бәрін біздер де тексеретін боламыз. Егер заңсыз құрылыс жүріп жатса, болашақта оның бәрін тоқтатып тастайтын боламыз. Егер де жай ескертуімізге тоқтатпаса, онда басқаша бір күрделі жолдармен тоқтатамыз. Соған біздерді итеріп, өздері мәжбүрлеп отырсыңдар әрекетке. Қостанайда өзін және туған балаларын өлтірмек болған әйел 6 жылға бас бостандығынан айырылды. 26 жастағы келіншек жазаны жалпы режимдегі колонияда өтейді. Оның 3 жасар қызы мен 2 жастағы ұлы бүлдіршіндер үйіне орналастырылды. Осыдан жарты жыл бұрын бес бүйрек ана 2 баласын пышақтап өзін жарақаттаған. Бұл кезде отбасы бейімдеу орталығында тұрып келді. Сол жерден дәрігерлер қан жосыған ана мен балаларды ауруханаға жеткізді. Әйел мұндай жөнсіз әрекетті бірге тұратын ер адамға қызғаныштан жасағаны белгілі болды. Бастапқыда сотталушы қылмыс жасау бабы бойынша айыпталған еді, кейін тергеу барысында оны денсаулыққа ауыр зиян келтіру бабын ауыстырды. Шұғыл ақпарат. Аланияда 30 кісіні тасымалдаған туристік қайық батты. Салдарынан бір кісі көз жұмған. Қазірше көз жұмған адамның тек турист екені белгілі. Бұл туралы осы елдегі меншікті тілшіміз Меруерт Қанағат хабарлайды. Бізге жеткен ақпар бойынша қайықтағы жолаушылардың дені демалушылар. Аймақта құтқару жұмыстары жалғасып жатыр. Алдағы уақытта оқиға жайлы толық ақпарат береміз. Сонымен ақын Абайдың 175 жылдығы аясында ағартушының өзбек тіліне аударылған шығармалары мен Шығыстың ғұлама шайыры Әлішер Науаидың қазақ тілінде жарық көрген «Хамса» атты кітабы таныстырылды. Кітаптардың тұсаукесер рәсіміне парламент сенатының төрағасы Мәулен Әшімбаев, Өзбекстанның Оли мәжіліс сенатының төрайымы Танзила Нарбаева, халықаралық түркі академиясының президенті Дархан Қыдырәлі,
Түркия, Өзбекстан, Қырғызстан елдерінің Қазақстандағы елшілері, депутаттар мен ақын жазушылар қатысты. Зиялы қауым өкілдері қазақ пен өзбек әдебиетінің тұтас түркі жұрты үшін маңызы зор екенін айтты. Мені Әлішердің аудармашысы деп шақырып отыр. Әлішер Абайдың табынған шығыс ақындарының ішіндегі бір шоқтықты өз сыйынған ақын. Әлішердің шәкірті деуге де болады Абайды. Мен Әлішерді аударғаныма, аудара бастағаныма, дәлірек айтқанда мен 30 жылдан асты. Хамсаны Әлішер тұңғыш рет фарс тілінде жазып жүріп өзі, мен түрік тілінде жазам деп Хамсаны түрік тілінде жазған адам. Әзірге айтарымыз осы, ден қойып тыңдағандарыңызға рахмет.